Сәлеметсіздер ме оқушылар? Біз бүгін қазақ тілі пәнінен оқиға құрастыра аламын. Сын есім тақырыбында сабағымызды бастаймыз. 50-ші жаттығуға назар аударамыз. Мәтінді түсініп оқы. Балалар, менімен бірге оқыңыздар. Мүйіз тұмсық ірі жануар. Оның мүйізі жіңішке талшықтардан құралған. Алайда мүйіз тұмсық күндіз сұлап жатады да айбарлы дыбыс шығарады. Ал түнде жайылымға шығады. Балалар, бұл тапсырманы ауызша орындаймыз. Бұл мәтін не туралы айтылған? Және де мына қарамен берілген сөздерге сұрақтар қойып, маған аудиозаписпен жіберіңіздер. Балалар, біздің бүгінгі тақырыбымыз сын есім, заттың түрін, түсін, сапасын білдіретін сөздерді сын есім деп атайды. Сын есімдерге қандай, қай деген сұрақтар қойылады. Мысалы, сұлу қыз. Қандай қыз? Сұлу қыз. Жақсы, таза, қоңыр деген сияқты. Балалар, сын есімді түсінген болсақ, ендеше келесі тапсырмамызды орындаймыз. Дәптерімізді ашып, дәптерімізге бүгінгі күннің жадын жазып, бүгінгі тақырыбымызды жазып, 51-ші жаттығу жұмбақты көркемдеп жаз. Шешуін тап дейді. Балалар, жұмбақты дәптерімізге көркемдеп жазып аламыз. Іші жұмсақ, сырты қатты, еті қызыл, сүті тәтті. Балалар, жұмбақты көшіріп жазып болғаннан кейін шешуін қасына жақша ішіне жазып қоямыз. Осы жұмбақтың ішінен сын есімдерді табамыз және астын сызамыз. Жұмбақтың шешуін табуға қай сөздер көмектесті? Содан соң қорытынды жасап көріңдер. Келесі жаттығу, балалар, 52-ші жаттығу. Дәптерімізге ребустың шешуін табамыз. Ребустың шешуіндегі сөзді қатыстырып, бір сөйлем жазамыз, балалар. Және де 53-ші жаттығуды, балалар, үй жұмысына аламыз. Жаңылтпаштық қатесін түзетіп, көшіріп жазып, сын есімдерді табамыз. Сын есімдердің астын сызамыз, балалар.